Сен қазақсың, ұлтын сүйген тектісің, досың адал, дұшпаныңа кектісің. Сен қазақсың, айбарлысың, ептісің, дара туған, ақылдысың, бектісің. Көп болуға, бір болуға шақырған, көрмеу үшін жаттың езгі тепкісің. Төрге лайық, марғасқасың, мықтысың, төрткөл дүние саясатта санасқан. Сен нағыз қазақсың, серік жанағы. Кейінгі кезде керуен кетеді, ит үреді дегендей, ата жұрт еріктілеріне қарсы әңгімелер көбейіп кетті ғой. Серік жанаға, егерде сенің артыңнан біреулер сөз айтса, яғни сен олардың алдындасың. Қазақта мынадай сөз бар. Жақсының жақсылығын айт нұрытасын, жаманның жамандығын айт құты қашсын деген. Яғни бұл сөз жердің қазып ала салған сөз емес. Нағыз қазақтың 62 тамырынан қайнап шыққан, қазақтың аузынан шыққан керемет нақыл сөздердің бірі ағайын. Қағидалы сөздердің бірі. Елім деген ер болмаса, ерім деген ел болмайды дейді. Нағыз ердің ісін істеп жүрген, елім деп еңіреп жүрген ерлерді ерім демесек, сонда біз кімбіз ағайын? Қазақтың мақалы ол қағидасы, ережесі ағайын. Ендеше қазақтың қағидалы мынандай сөздері бар. Болар елдің баласы бірін бірі батырым дейді, болмас елдің баласы бірін бірін қатыным деген. Сонда ойлайсың, бұл қай елдің балалары екен деп қаласың. Қазағым деп шырылдап жүрген, Серікжан ағамыздың артына сөйлеп жүрген, болар елдің балдары ма жоқ, болмас елдің балдары ма екен деп қаласың. Ата жұрт еріктілерінің артына сөйлеп жүрген ағалардың назарына деп айтайын. Бұл іс-әрекеттеріңіз қазақ деген қасиетті халықтың қағидасына келмей тұр ағайын. Бұл мақалды ой тарасына салып көріңіздер. Серікжан ағамызды мақтамаймын, мақтанамын ағайын. Бұл әрекеттерді көріп, дені саудың, жаны, рухы саудың тірлігі емес деп ойлайсың ғой. Жамандау, ғайбаттау, сүріндіру, көре алмаушылық, іштарлық көргенде, осындай бір әрекеттерді көргенде, яғни. Кезінде халық жазушысы Әбіш Кекілбайдың бір айтқан сөздері есіңе түсіп жатады. Бірнеше ғасырда бодандықта болған қазағымның бойындағы ауру дерттерді көрнекті жазушымыз Әбіш Кекілбай былай деп толғаған екен. Бірнеше ғасырда бодандықта болған қазағымның бойындағы ауру дерттерді халық жазушы Әбіш Кекілбай былай деп толғады бір кездері. Бір басынан басқан ойламайтын баққұмарлық. Ел тағдырына ет жүрегі елжіремейтін енжарлық, жер тағдырына жаны ашымайтын жатпауырлық, басқан мұхатқанына, мұхалғанның орнына масаттанатын безбүйректік. Мендегі бар өзге ешкімде болмас екен деп өлімін сататын іштарлық. Жетістігіңді көре алмайтын, кемістігіңді кешіре алмайтын намарттық. Не көп айтылса соны ақиқат санап, кім көп қолпашталса соған құлдық ұратын, қай нәрсе болса да оңай құлап, оңай жирене салатын пәтуасыздықты бойымызға сіңірді деген екен. Ендігі алдағы міндетіміз осылардың арылу деген өткен екен Әбіш Кекілбай. Бүкіл мұсылман қауымына тән мынадай сөз бар. Бір мұсылманды мақтай алмасаң, ең болмағанда жамандама. Пайдалы бола алмасаң, ең болмағанда зияныңды тигізбе. Қуандыра алмасаң, ең болмағанда ренжітпе дейді. Қытай жеріндегі қазақтардың басына күн туғанда бірі қалқан, бірі қорған, бірі жанашыр болып жүрген оян қазақ көтер басты. Қытайдың жұмсақ саясаты туралы жар салып жатқан ата жұрт еріктілерінің артынан сөз айтар алдын осы сөзге талдау жасаңыз. Талдау жасаңыз, яғни. Бір мұсылманды мақтай алмасаң, ең болмағанда жамандама. Пайдалы бола алмасаң, ең болмағанда зияныңды тигізбе. Қуандыра алмасаң, ең болмағанда ренжітпе дейді. Яғни бұл исі қазақ, мұсылманның қағидаларын ұстанбасаң, сонда сен кімсің? Шындықтың шырағы дауыл соқса да өшпейді дейді Ғабиден Мұстафин.
мына ақиқат шындықты айтып жүрген ағаларымыз аман болсын. Бірің қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Ал ендіше осындай қалыптасқан қағидалардан, осындай қалыптасқан қағидалардан шықпайық ағайын. Аман сау болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Есімім Дәулет, телефоным 800-701-435-56-45.